Жасанды интеллект жасаған видеоларды YouTubeқа салуға болады ма, және де оны қалай жасаймын деген сұрақтар болады. Осыған мен кішігірім өзімнің ойымды айтып кетейін. Жалпы жасауға болады. Оған қатысты YouTube'та каналдар өте көп. Ертегі форматында мысықтардың видеолары шығып жатыр, неше түрлі мяу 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 деген сияқты. Сол сияқты неше түрлі контенттер жасауға болады, и олар өте көп просмотр жинайды. Қалай жасау керек? Мен сізге бір екі ақыл логикасын айтамын. Біріншісі ChatGPT, екіншісі Clinic. Осы екі жасанды интеллектті пайдалану арқылы сіз мультфильм, ертегі болсын, жаңағыдай жасау болсын, жалпы кез келген мультяшный контенттерді, видеоларды жасай аласыз. ChatGPT-ге сіз бірінші сценарийді құрсаңыз да болады. Сценарий, егер сіз ертегі жасаймын дейтін болсаңыз, мысалы бауырсақ ертегісі немесе шал мен кемпірдің әңгімесі, жалпы сондай осыған қатысты маған сценарий, ертегі мультфильмге арналған сценарий құрып бер десең, бірнеше секундта сізге сценарий құрып береді. Олардың әрқайсысы әр кадрда әртүрлі сөйлессін деген сияқты оған қатысты жасасаңыз, сізге кадр бойынша әртүрлі әңгімесімен бірге жазып береді. Осы әр кадрға байланысты маған сурет құра десең, суретін шығарып береді сізге. Яғни әр кадр бойынша сізге, мысалы бауырсақты илеп жатыр, келесінде бауырсақпен сөйлесіп тұр, одан кейін терезеден секіріп кетеді деген сияқты әртүрлі сол кадр бойынша сізге суреттерін құрап береді. Ал сол суреттерді жүктеп аласыз да, Clinic деген жасанды интеллектке саласыз. Ол жерде суретті жіберсеңіз, сол суретті қимылдатып береді. Clinic бар, немесе Luma бар, одан басқа Runway бар, неше түрлі жасанды интеллекттер көп. Яғни суретке жан бітіретін. Бірақ Clinic деген ең әдемі форматы. Соған салып, промпт жазсаңыз да болады. Ол жерде мысалы промптқа, ағылшынша, яғни ChatGPT-ден құрастырып, мысалы бауырсақ терезеден секіріп кетіп бара жатсын, немесе бүйтіп илеп жатсын деген сияқты, соны ағылшын тілінде жазсаңыз, соған байланысты қимылдап жасап береді. Болды, сізге әртүрлі кадрды қимылдатқан видео болса, мысалы 10 түрлі кадр болса, сол 10 түрлі кадр видео қылып жасап берсе, соның барлығын CapCut-қа салып, бір-біріне қосасыз, артына озвучка жасасыз ба, немесе просто так музыка қоясыз ба, дәл осыларды жүктеп, сіз YouTube-қа сала аласыз. YouTube-тың да өзінің ережесі бар, әрине. YouTube-тан да 1000 подписчик 4000 сағатқа жеткен кезде, немесе 10 миллион шортс қаралымға жеткен кезде, YouTube-та монетизацияға заявка жіберуге болады. Заявка қабылданғаннан кейін ары қарай әр көрілген просмотр үшін сіздің YouTube-та сізге ақша түседі. Әр айдың 20-сы мен 25-і аралығында картаңызға түседі. Ол жерге сіз Каспи картаңызды тіркеп қойсаңыз болады. Яғни Каспидегі бар ғой, мысалы реквизит i1 бит деген, сол картаңызды тіркеп қойсаңыз, әр айдың 20-сы мен 25-і аралығында сіздің YouTube каналыңыздан ақша түсіп отырады. Дәл осы логика сіздерде жасап көрсеңіздер болады.